Олимп букмекерлік кеңсесі жұмысын әлі тоқтатпапты. Еліміздегі ең ірі букмекерлік кеңсеге Қазақстан заңнамасының нормаларын бұзып, интернет ресурстар арқылы лицензияланбаған қызмет көрсеткен, табыстан салық төлемегендеген айыптар тағылып, 2019 жылдың 29 қарашасында Алматы қаласының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соты Олимп сауда белгісімен OnlyBet және Alphabet компанияларына берілген лицензия қолданысын 6 ай мерзімге тоқтатқан еді. Алайда букмекерлік кеңсенің есіктері әлі де айқара ашық тұр екен. Ойын бизнесі туралы заң бойынша кез келген ойынханалардың аппараттық бағдарламалар сервері Қазақстан аумағында болуы керек екен. Ал Олимпке қатысты істе сот сервердің қайда екенін анықтай алмапты. Тек Омастрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Траковецге есімді ақпараттық технологиялар саласындағы тәуелсіз маманы мен Алматы қаласы ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерінің түсіндіруінше, бұл сервер Германияда болуы мүмкін екен айтылады. Осыдан кейін әкімшілік сот лицензияны тоқтату шешімін шығарады. 6 желтоқсан күні ұлттық қауіпсіздік комитеті арнайы операцияның видеосын өздерінің ресми сайтына салып жіберді. Бірақ Олимп кеңсесі оңай жата салғысы келмейтінін бірден көрсетті. Өздерінің сайттарында ұлттық қауіпсіздік комитетінің ақпараты шындыққа сәйкес келмейді деп хабарлап, жуық арада сот қаулысына шағымданатынын жазған. Бұдан кейін Олимп Алматы қалалық сотына осы қаулының күшін жою туралы өтініш білдіргенімен шешім күшінде қалды және одан әрі шағымдануға жатпайды делінген. Соған қарамастан Олимпте әлі қызу жұмыс жүріп жатыр. Ең минимальный ставка, максимальный айтыңыз ба? Минимальный ставка 5000. Максимальный. Максимальный по запросу там миллион, не миллион. Ал осы істе Олимп кеңсесінің қорғаушысы болып жүрген адвокат Джохар Өтебеков әкімшілік істің адам түсінбейтін тұстары көп болып тұр дейді. Я вообще не понимаю, почему комитет национальной безопасности распространяет эту информацию, потому что он никак не участвует в административном деле. Это постановление не вступило в законную силу. Оно вложено в базу судебный кабинет 3 декабря. Соответственно, у меня есть срок для подачи жалобы на него 13 декабря. По непонятным мне причинам в административном суде творится жуткое беззаконие. Судья сегодня Едилова взяла и указала в базе, что якобы постановление сегодня вступило в законную силу. Алматы қаласының мамандандырылған ауданаралық тергеу соты Олимп букмекерлік компаниясының шоттарын бұғаттап, тінту туралы да шешім шығарған. Ал бұдан бірінші кезекте букмекер емес, ойыншылар зардап шегеді дейді сарапшылар. Она не сможет выполнять свои обязательства перед игроками. Я имею в виду это по выплате выигрыша. Мамандарға сенсек, Олимп кеңсесі букмекерлік нарықтағы еліміздегі ең ірі ойыншы. Оған осы нарықтағы 70%-дай букмекер қызметтері тиесілі екен. Олимп түбегейлі жабылса, ойыншылар басқа букмекерлерге ауыса салады. Ал мұнда аз ақша ойналмайды. Олимп ойнап жүрмін бір жыл болып қалды. Қанша салдың ең көп? Ең көбі 1 миллионнан асып кетті. 1 миллионнан? Ерғанат Көпжасар, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.